Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елім, армысың алталаш. Мен Маңғыстау облысы Ақтау қаласының белсендісі Әділет Сағындықұлымын. Мен осы айдың басында, яғни 4-ші қыркүйекте жалғыз адамдық бекетке шықтым да, сөйтіп 20 тәулікке мені заңсыз, әділетсіз, дәлелсіз соттап жіберді 20 тәулікке Ақтаудың үй-бейсіне. Енді сол бойынша мен жалпы парақшаларымда көрген шығарсыңдар. Жалпы менің видеоларымда. Енді сол бойынша мен қысқаша түсіндіріп кетейін, баяндап кетейін не болған, не себепті, қалай шыққанымды және не үшін шыққанымды түсіндіріп кетейін. Яғни 4-ші қыркүйек күні сағат кешкі 5:30-да шықтым жалғыз адамдық бекетке. Не себепті кешке, өйткені 2-де шығайын деп едім, түстен кейін жалғыз адамдық бекетке, бірақ интернетім дұрыстаған жоқ. Жалпы білесіз ба, біздің Қазақстанда интернет әдейі бұғаттайды. Жаңа TikTok тікелей эфирінде сөйтіп бұғаттап, жалпы біздің интернет деген андай ғой. Бүкіл Токиодан осып кеттік қой интернет жылдамдығынан. Сол себепті сол 5:30-да интернет бәрі дұрыс болғаннан кейін, дұрысталғаннан кейін тікелей эфир жүргізіп, TikTokта сөйтіп жалғыз адамдық бекетті жүргіздім. Ол жалпы плакат ұстап алып, ол плакатта жазылған талаптарымда мынау тәуелсіз журналист, шыншыл журналист, не дейді YouTube арнасының авторы Думан Алмасұлы Мұхаммедкәрім мен мынау ультрамарафоншы желаяқ әлемге әйгілі мынау бүкіл шөлдердің бәрін жүгіріп өткен әлемнің 7 дүркін рекордтар, Гиннес рекордтар кітабына енген және Алға Қазақстан жетекші, Алға Қазақстан партиясының, оппозициялық партиясының тіркелмеген соның жетекшісі Марат Төлегенұлы Жыланбаевқа бостандық талап етемін деп шықтым. Және де Шығыс Қазақстан облысы Күршім ауданы Маралды ауылының халқының талаптары орындалсын деп шықтым. Ояқта енді завод салайын деп отыр, үйдің қасынан, ауылының қасынан. Сол енді заңсыз, ол құрылыс, сол завод фабрикасы, соған енді қолдайық деп шықтым да. Сөйтіп эфир жүргізіп, сосын жалғыз адам пикетті жүргізіп тұрған кезде бір жағынан полиция қызметкерлері келді. Сосын экстремизмге қарсы күрес бөлімінің оперлері келіп, менттері келіп, сөйтіп сосын прокуратураны шақырды айттым. Мен заңсыз деді, менікі. Оның жалпы полицияның Ақтау қаласының учаскелерінің бастығы айтқаны, олардың мені сіздің тұрғаны заңсыз деп, мысалы, әділет деп сөйтіп айтқаны, олардың өздері заңсыз айтып тұрды. Оның өйтіп айтуға оның құзыреті жоқ ешқандайда. Сөйтіп не керек? Мен сөйтіп өзімнің прокурор келді, сосын ішкі саясат бөлімі келді. Олар да сол қайталады, соны заңсыз 488 бапты, әкімшілік бапты бұзып тұрсыз, әділет анау деп маған сөйтіп айтты. Негізі 2020-да шыққан, Тоқаевтың шығарғаны. Негізі бізде жалпы былай айтайын, әлемде халықаралық заңдарға, халықаралық заңдар бар, жалпы нормалар бар. Мына жалғыз адам пикетті жалпы шығу үшін ешқандай ескерту, жалпы рұқсат керек емес, тіпті ескерту де керек емес. Енді соған Қазақстан қол қойды ғой, енді соны орындау керек қой, өзінің халықаралық міндеттерін. Соған сүйене отырып, халықаралық заңдарға және де нормаларға сай, демократиялық нормаларға сай, және де өзіміздің ата заңымыз бар, Конституциямыздағы 32-ші бап бойынша әр Қазақ Республикасының азаматы бейбіт әрі қарусыз жиындарға, жиналыстарға, митингтерге, протесттерге және пикеттерге шығуға құқылы деп жазып тұр. Соған сүйене отырып, мен солардың бәріне сүйене отырып шықтым. Ешқандай ескертпей, және менікі заңды және бейбіт, мен жалғыз адам пикетке шықтым. Олар сол маған елемей, өздері заңсыз әрекет жасап, былай айтқанда, менің өздерінің билігін, полиция, Маңғыстаудың, Ақтаудың полициялары заңсыз әрекет жасап, өзінің былай айтқанда лауазымын, билігін асыра пайдаланып, менің қолдарını бұрап, бүктеп, сүйреп, автозаққа, өзінің машинасына, жеке көлікке
сояққа жеке емес енді жаңағы полицияның көлігіне андай қойша тиеп алып кетті мені. Сол сөйтіп мені сөйтіп андай әкімшілік хаттама толтырды. Сөйтіп заңсыз мені бір күн ана Ақтаудың полиция басқармасында бөлім низатында ұстады. Жаңағы ГУВД-сында полиция басқармасында сөйтіп келесі күн сот болды. Сөйтіп сот 15 тәулікке мені соттап жүрді. Сосын тағы мен сол жаңағы судья заңсыз үкім шығарғаннан кейін мен соған енді былай айтқанда бетіне бәрін айтып тастадым, шындықты, ақиқатты. Сол енді сол кезде айттым оған, былай айттым. Негізі сіз мынау Ақтау қаласының сіз судьясы ғой, Досетов деген. Сол айтам, сол судья Смаққа сіз мына былай айтқанда қызыл жүйенің мына Тоқаевтың судьясысыз. Тоқаев сізді тағайындаған, халық сізді сайламаған. Сіз үстіңіздегі мантияңызды шешіп ауылға барып мал бақ деп айттым. Соған ол ренжіп, бұлданып, пристав шақырып, маған үстімнен арыз жазып, арызданып, сол шындыққа ренжіп, мені жаңа 5 тәулікке айтқанда соттап жүрді тағы да. Келесі басқа 2-3 күннен кейін басқа судья, Елеусінова судья мені 5 тәулікке тағы да қосып, 15 тәулікке тағы 5 тәулікке қосып, яғни 20 тәулікке мені соттап жүрді. Заңсыз, әділетсіз. Мен аяқта кінәларым видеода дәлелденген жоқ. Яғни мен ешқандай да кінәм жоқ. Енді кінәсіз адаммын. Былай айтқанда заңды құқығым бойынша, конституциялық құқығым бойынша шықтым мен. Олар мені заңсыз деп, заңсыз әрекет, заңсыз үкім шығарып, әділетсіз нақақ соттап жүрді 20 тәулікке Ақтаудың ЮВС-ына. Сөйтіп жатып шықтым. Сол ағайын айтайын дегенім, ешқандай да өкінбеймін, бәрі де дұрыс. Менің құқығымды бұзылды. Полиция басқармасынан да, мынау Ақтаудың мынау судьяларынан, Маңғыстаудың судьяларынан тарапынан, прокуратура тарапынан, жалпы мынау былай айтқанда Қазақстанның, Маңғыстаудың мына жергілікті билігінің тарапынан, және мына Қазақстанның жалпы президент Тоқаевтың билігінің тарапынан мен заңсыз әрекет маған жасап, былай айтқанда менің құқығымды бұзып, конституциялық құқығымды бұзып, сөйтіп мені заңсыз соттап жүрді 20 тәулікке. Сөйтіп жатып шықтым. Кеше 24 қыркүйекте шықтым. Аман есен, бәрі дұрыс, дін аманмын, деймін сау. Енді аяқта болған заңсыздықтар туралы ЮВС-те және де полиция ішінде болған заңсыздықтарды ары қарай кейін айтарым, жалпы айтарым. Думан Мұхаммедкәрімге, Марат Жыланбаевқа және барша саяси тұтқындарға біздің Қазақстандағы бостандық талап етемін. Алға қазақ елі, алға қазақтар. Күрес жалғасуда, ары қарай сол күресеміз мына жүйемен. Рахмет.